Астанада тәуелсіздік толғауымен менің елім патриоттық әндер байқауларының қорытындысы шығарылды. Қазылар алқасы жеті аталым бойынша 100-ге жуық еңбекті саралап, жеңімпаздарын жария етті. Өнер додасының басты мақсаты драматургия, музыка және қолөнер салаларын заман ағымына сай дамыту. Тағылымды байқау барысында ел тәуелсіздігі қазақтың ұлттық өнері мен мәдениеті секілді тақырыптар насихатталды. Ал шара соңы гала-концертке ұласып, өнер ұжымдары патриоттық әндер шырқады. Мен бұл байқауға үш туынды ұсындым. Ол топтама, бұлай триптиха деп аталады. Онда біздің ата-бабаларымыз, батыр-бабаларымызды бейнеледім. Бұл туындылар арқылы келесі ұрпақ осы батырларымызды көріп, сонымен өссін деймін.